Православтықтардың басты мерекелерінің бірі Рождество өткен демалыс күндері атап өтілді. Бұл күндері еліміздің шіркеулері мен храмдарында салтанатты шаралар жүргізілді. Облыс орталығының бас шіркеуінде Рождество мерекесі 2-ші жыл тойланды. Алтыншы қаңтар мереке қарсаңында православие шіркеуіндегі ерекше ғибадат түнде басталып, таң атқанға дейін жалғасты. Соборда ерекше атмосфера орнаған, ұлы Василийдің литургиясы қызмет етті. Келген қонақтар арасында басқа конфессиялардың өкілдері де болды. Облыс орталығының архиепископы мен ақмолалық серапиондер бас шіркеудің қауымы мен қонақтарын діни мейраммен салтанатты түрде құттықтады. Поздравляю всех. Барлықтарыңызды Рождество мейрамымен құттықтаймын. Бұл ұлы күн, ұлы мереке. Сондықтан осы күнді ерекше сүйіспеншілікпен, тыныштықпен қарсы алайық.